Қазақстанда медиа тармағын өніктіру бойынша қоғамдық кесіпті кеңеш түзіліп, журналистердің этика кодексі іштеліп шығады. Мұндан тышқары мамлекеттік тілде телерадио берулердің жұмалық чарылышының көлімін ақырындықменен көйту көздіріп жатады. Ошентип келерге жылдан баштап 55%, ал эми 2027 жылдан тартып 60% қамсыз қылу мерчимделген. Екінші жағынан атамекендік телерадио каналдардағы шетелдік берулерді ретрансляциялану 20%-дан 10%-ға чейін қысқарту қаралып жатады. Өлкө сенаты масалық маалымат қаражаттары жөнінде мыйзамға ушул жана башка өзгөртүү қаул алды. Документ президенттің қол қойысына жөнелтілді. Тармақта башқармалықтан білдірішкендей, мыйзамда өлкөдегі 17 милдеттүү телеканалға қарата талаптарды қайра қарап чығуға мүмкіндік берген бірқатар жаңашылдықтар қамтылған. Теперь в числе 17 9 государственных каналов уже будут апрель. Мұндан ары өлкөдегі 17 каналдың ішінен 9 мамлекеттік каналдың өкілдері сынаққа қатышпайды. Аға лайық ешқандай документтер тапсырылбайды. Ал эми қалған 8 қатысушыға тоқталсақ, бұл тайпалардың құрамын анықтау кезінде алғаш алардың мазмұны еске алынады. Бұл мазмұндық бөлім мәдени ағартушылық бөлім және аның мазмұны біздің бардық мыйзам сенімдерімізге, қада-салттарға және жарандарымыздың қызықшылықтарына жауап беруі керек. Біз бұл жағына артықшылық бердік. Ошондуктан биз милдеттүү каналдардын тизмесин аныктоо үчүн аталган талаптарды киргиздик. Всем нашим законодательным нормам и, конечно же, традициям и нормам наших граждан. Поэтому мы это с точки зрения усиления именно вот эти критерии включили для определения перечня обязательных каналов. Ошондой эле парламенттин жогорку палатасы башка мыйзам долбоорлорун карады. Атап айтканда Сенат дүйнөлүк соода уюмун түзүү боюнча Марракеш протоколуна киргизилген өзгөртүүлөрдү кубаттады. Бул келишим мыйзамсыз жана жөнгө салынбаган балык оолдугу көмөктөшүүчү субсидияларды чектөө аркылуу биологиялык ресурстарды сактоону камсыз кылууга багытталган. Жалпысынан документте 12 берене камтылган. Анда балык чарбасынын негизги түшүнүктөрү, кырсык болгон учурда жардам көрсөтүү үчүн субсидиялардын түрлөрү, ошондой эле мыйзамсыз иш аракеттерди жасаган деп шектелген кемени убактылуу кармоо боюнча жоолор камтылган. Ушундай жол менен Казакстанда мыйзамсыз балык оолугу каршы күрөш күчөтүлөт.